Қазақстанның Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттер мен алыс-берісі 6%-ке азайған. Бұл туралы Арменияда өткен жоғары Еуразиялық экономикалық кеңестің кеңейтілген құрамдағы отырысында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев айтты. Президент сауда-саттықтың төмендеуіне әкімшілік кедергілердің көбеюі себеп деді. Сондықтан Еуразиялық экономикалық комиссия осы мәселеге жіті мән беріп, тыңғылықты тексеріс ұйымдастыру керек. Бұдан бөлек Қасым-Жомарт Тоқаев Еуразиялық экономикалық одақ сотының құзыретін күшейтуді ұсынды. Өйткені тараптар судьялардың шешімін көп жағдайда елемейді. Осының кесірінен өнімдерін ортақ нарыққа шығарып жатқан кәсіпкерлер шығынға белшеден батуда. Қазақстан президенті одақ мүмкіндігін тиімді пайдаланудың маңызын атады. Өйткені оның географиялық тұрғыдан орналасуы шығыс пен батыс елдерін байланыстыруға мүмкіндік береді. Қазір Қытай мен Еуропа елдері арасындағы сауда жанданған, егер осы дәлізді дұрыс пайдаланса, Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттер көл көсір табысқа кенеледі. ЕАЭС находится на перекрестке глобальных рынков. Потенциал в этом направлении огромен. Сегодня Союз служит важным транспортным узлом, соединяющим Восток и Запад. Следует правильно этим воспользоваться. Наблюдается устойчивый рост объемов экспортно-импортных и транзитных операций по направлению Китай, Европа, Китай. Произведен запуск трансконтинентального железнодорожного маршрута Вьетнам, Китай, Казахстан, Европа, который решает логистические вопросы по продвижению наших товаров на рынок стран АСЕАН. Данный транспортный коридор будет хорошей альтернативой морским перевозкам, позволит в кратчайшие сроки доставлять грузы из Юго-Восточной Азии в Европу через территорию государств-членов Союза. Несмотря на имеющиеся возможности и достигнутые результаты, до сих пор сохраняются сложности с транзитом товаров, в отношении которых действуют контрсанкции по территории Союза. Все это неблагоприятно отражается на сотрудничестве наших стран как друг с другом, так и с третьими государствами.